Sizler mi qadırlı көрермендер, бүгін міне 15 мамырдағы қазақ әдебиеті газеті поштамызда жатыр екен. Қазір бір жаққа барып келсек, бұл нөмір Олжас Сүлейменовтің 90 жылдығына арналған айналайын деген өлеңін беріпті. Кім аударған екен бұл өлеңін білмеймін. Енді бас тақырыбы адамзаттың ақыны дейді. Осы адамзаттың айтматуы деп, адамзаттың бәленшекесі деп, адамзаттың абайы деп айтқанмен де осы сөз бір келіспейтін баяғы советтік интернационалистік көзқарастан қалған бір сөз осы. Осындай тақырыптарды негізі бұл ұлт ақыны ғой. Адамзаттың ақыны емес, ұлттың ақыны. Қазақ екенін орысша жазып түсіндірген адам ғой. Олжас дейді, Роллан Сейсенбаевтың бір мақаласы бар екен, 2 бетте. Үшінші, төртінші, бесінші бетте де сол мақала. Сәбеңнің суреті, Әнуар Әлімжанов, Олжастың суреті. Әлем таныған ақын дейді. Бақытжан Қанапиянов, бұл да орысша жазатын ақын ғой енді. Балжан Қабдина деген қазақша аударып беріпті мақаласын. Алаштың адамзатқа жіберген елшісі дейді. Серік Ақсұңқарұлы деген өзі бір орысшыл ақын да бұл да. Мына орыстың Вознесенский мен Евтушенкосы бұның аузынан түспейді. Осы Олжасты мақтайды да жатады осы жігіт. Бұл да бір советский ақындардың біреуі де. Олжасты жерге түсіріп қана қарау керек те. Жерге түсіріп адам ретінде қарау керек қой. Мен Олжасты неге онша қатты көтермеймін? Оны билік қатты көтермелегенде, орыс қол билік сол дәуірде. Міне қазақтар орысша жазып жатыр деп. Содан кейін сол заманда өмір сүрген Мұқағалиды елемеген ғой, әдейі елемеген. Осылардың көлеңкесінде жүрген ғой Мұқағали, есігінен кіре алмай. Сол үшін бұл адамдарды мен қатты мақтағым да келмейді, дәріптеп айтқым да келмейді. Мынау Нағашыбек Қапалбекұлы деген адам 1001 күн жайлы деп, әпсана деп мақала жазыпты да, онда Олжастың Семей Невада ядролық несін жапты деген сияқты. Оны жапқан адам басқа адам ол. Семей ядролық полигон жайында сол обкомның хатшысы Кешірім Бозтаев көтеріп бұл мәселелердің бәрін. Соны қызғанып, Бозтаевтан Назарбаев мұны Шақанов екеуін шығарған ғой. Сендер анан барып жауап келіңдер деп. Ол орталық комитетпен алып барысы ол кісі. Неше хат жазып, халықтың атынан хат ұйымдастырып жүрген. Бұның бәрін дұрыстап объектив тұрғыдан жазудың орнына жалаулатып бір адамға жапсыра береді. Олжас Сүлейменовті осы 90 жылдар орыс тілін қатты құрметтеу керек, орыс тілін. Қазақтар қазақша сөйлей бермей, орысша аудару керек деген мәселеде осы Олжас Сүлейменов орысшы болып, оны қазақтың ақын жазушылар қатты сынға алған. Сонда мына кімнің бір үлкен мақалалары шығып еді, Мырзан Кенжебай ағамыздың. Сол дұрыс жазылған мақала негізі. Әлі күнге дейін қазақша сөйлегісі келмейді, орысша сөйлеп жүреді. Әлі күнге дейін қазақша сөйлемейді, менсінбейді қазақтыларды. Мына жерде кімнің Олжас Сүлейменовтің 2 бет өлеңін кімнің аудармасы ғой деген. Әбіш Кекілбаевтың аудармасы бойынша берген десе керек. Сотталуға дайындық дейді. Нұрдәулет Ақыш деген әңгіме деп қойыпты, бірақ әңгімесі мақаланың тілімен жазылып кеткен екен де. Жақсы әңгімелер де бар ғой бұл кісінің, бірақ мына әңгімесі онша тарта қоймады, оқиын деп ойлаймын. Ақбұлақтың арнасы дейді, Бәкір Тәжібаев сол.
Ötken haftada o bärlik basmasöz orundan da yazdı koy. Tuğdun tiri yüzün eli ak kayınlar arasında değil. Bağırdan yaptım makalası. Sayda koy toydu koy degen Cengiz Minez Tilevхан deydi. Osunu studentlikке жақсы жазған екен Әділғазы деген ақын. Бірақ мына жазушы ретінде, бұл енді журналист жазушы ретінде образды ашылмай қалған. Жақсы жазушы еді, андай дейді, бірақ бірде-бір шығармаларды оның жақсылығы неменеде екенін кішкене бір дәлелдеп айтып жетіспейді. Мынау бір облыстық аудандық газетке шығатын бір кішігірім мақала болып қалған да. Бірақ жылы жақсы жазылған. Алыштар әлемінің жарқылы дейді. Мына жақта бір сатиріктің 24-ші бетке осындай бір есім берген екен. Ал енді адамзаттың ақыны деп жүрген Олжасымыз туралы менің пікірім тым жұпыны болып қалса, ренжімеңіздер оқырмандар. Мен бұл кісіні бір кемітейін немесе шыққан тоғырынан адағынан түсіріп алайын деп мен ой болған жоқ. Өйткені ол кісінің істеп жүрген өзінің әрекетіне қарай мен айтып отырмын. Жаңағы Невада Семей қозғалысында түгел құрып Семейде анау дәрігерлердің бәрін бүкіл медицинаның құрылымдарының бәрін Семейде ауру болған адамдарды емдеуге арнап соған қарай бетін бұрған да сол кешірім Бозтаев. Мәскеуден бірнеше зерттеулер комиссияларын құрып жіберуді сұраған, көтермелеген сол кісі. Сол кісінің ізімен мына кісі Олжекең кейін қозғалысқа, ядролық қозғалысқа миллиардтаған ақшаны бөліп алғанда Назарбаев екеуі бөліп жеген ғой оны. Оның миллиардтаған ақшаны қайда жібергені туралы кейін шулы мақалалар да болған. Бұл Назарбаевтың төңірегінде жүрген бизнесмен сымақтардың бәрін осы Олжас Сүлейменов жасақтап берген. Мәшкевич, Шашкевичтердің бәрі осы Олжастың төңірегінде жүрген адамдар.